Эфирда Дагыстан радиосы. Амансыңызба, үңіз яқшылық аяулы радио тыңдаушылар. Бүгін 7 февраль, сәлі күн, заман 11 сәт 25 дақиқа. Соңғы хабарларды береміз. Бұл Россияда ШАДың, ем Вашингтонда Москвадың дипломатиясының басыларының ауысуы болмаға деп қаралады. Сөйтіп, Американың Бірлескен Штатларында Россияның вәкілілік дережесіне Россия Федерациясының шет істер министерствосының басының орын басары Анатолий Антоновтың кандидатурасы көрсетілінгін. Әлі үшінге, қайдайды болса да қарар алынмаған, тек ШАДың президенті Дональд Трамп сосы дережеге бірнеше кандидатларды белгілеген. Астанада Россиядың, Иранның, ем Турциядың вәкілдері елғыс өткөргөн. Оның барысында Сириядағы әлдерді бір еріққа әкелу ақында сора ортаға салынып қаралған. Елғыста солай оқ, оның ем Иорданиядың экспертлері де ортақшылық еткен. Алды кере олар Астанадағы сөйлесуде Сирияда атысты тоқтатудың негізіне үш яқылық тергеу салу ақында қарар алған еді. Әлігі елғыста болса, сосы әлден шығу үшін бар болған күшті ем сұлыпты салып, татымлық тудыруға жетісу ақында мәселеде белгілеген. Россия Федерациясының қоршалану министерствосынан білдіреді аған кепті, сосында елғыстар тез-тез өткөрілмегі деп қаралады. Россияның президенті Владимир Путин өткен елдің тамамы бойынша яс әлімлерге ілмі негізінде етіскен үстіліктері үшін сауғалау ақында указға қол салған. Кремльдің пресс орталығы білдіреді аған кепті, Стеклов атындағы математикалық институтынан физика-математикалық ілмесінің докторы Александр Гайфулин, ем физика-математикалық ілмесінің кандидаты, Россияның ілмелер академиясының Сибир бөлігінің электроника институтының ілме құлықшысы Илья Романченко алаяқлар. Оннан басқалай болып сосы сауғаға, ақтарушылардың екі коллективі, айтпаға, Курчатов орталығындағы институтлардың үш ілме құлықшысы, ем Энгельгард атындағы биология институтының екі құлықшысы тиісі болған. Сіз соңғы хабарларды тыңлайсыз. Дағыстанның басы Рамазан Абдулатипов 6-шы парламентлік сессияның рамкасында Дағыстан Республикасының халық кейініні әргелік кеберуін етті. Онда регион басы өткен ел ішінде Дағыстан Республикасының социал-экономикалық яқтан өсуінің тамамын келтірді, республикамыздағы манелі мәселелерді белгіледі, солай оқ, власт органлары алдына сосы мәселелерді шешуді есаплар салды. Сессияның тамамы бойынша депутатлар Дағыстан Республикасының басының есап беруін қабыл етіп алған. Дағыстан правительствосының вице-премьері Шамиль Исаев республиканың басы Рамазан Абдулатиповтың беруі бойынша өзінің ойымын былай деп бөліседі. Сосы программалық документ өкімет құлығында әрекет ететіған әрбір адамның сыпырасының үстінде болмаға керек. Дағыстан Республикасының басының еберуі, ол бас деп, алдыда тұрған мәселелерді шешу үшін айырым бұйрық. Менің ойыма көре, құлық ете таған әдемге бұ документ бек аңлаулы. Онда терроризмен күрес жүрітуден алып, тарихке ем маданиятқа дейім, ясылардан алып пенсионерлерге дейім, білім ем саулық сақлаудан алып, политикаға дейім ашық кепті айтылынған. Ең үкен ес экономикаға, ашықлап айтқанда бизнеске қаратылған. Мен правительствода сосы сұрауларыма байланысы болғанға көре, өзімнің ендіден армағанда әрекет етуіме көплеген пайдалы ем оңайлы затларды белгіледім, ем оны яшауға шығармаға деген үмітім бар. Спорт. Каспийск қаласында Гамид Гамидовтың естелігіне бағысланған яс күрешшілер арасында Дағыстанның алдышылығы болып өтті. Онда 2000-2002 жылдарда туған яс яуға қатынасқан. Үш күн ұзағында Али Алиев атындағы спорт үйінде республикамыздың 300-ден артық күрешшілері медальдер қазану, Сырт Кавказ федералық округының алдышылығында қатынасу үшін күрес бардырдылар. Тамамында еңушілердің сарасына Қасайырт қаласынан Магомед Расул Дагиров, Дайтбек Амирханов, Имам Ганишев, Махашқаладан Абдулқадыр Абдуллаев, Ибрагим Гаджи Абуталимов, Амирхан Ахмедов ем өзгөлер шыққанлар.
ауа әлері қалай болаяқ екен. Дағыстанның гидромет орталығы білдіре таған кепте, бүгін республикамыз бойынша ауа ашық бұлытлы, күндіз ауа 2 градус суықтан алып, 7 градус жылыққа дейін жетеді. Ел асылында күмбатардан алып еседі, ең оның күшілігі секундада 1 метрге жетеді. Дымқылық 84%. Күн көзінің туы ертеңгі 6 сәт 55 дақиқада болған, ең оның оңуы 17 сәт 12 дақиқада болая. Сонымен күннің ұзылығы 10 сәт 16 дақиқа. Теңізде суының жылылығы 4 градус. Біз соңғы хабарларды бердік. Оны сізді таныс еткен Зафира Магомедова.